Примерно бір күнде түседі. Менің ішінде 169 рубль. Оның алдында, мінекей, мынау 100 рубль, 12-сі күні ұтқан ақшам. Одан кейін мен 30 рубльді жаңа шығардым. Мінекей, 30 күнгі выигрыш, яғни 29 күні болған жаңағы ұтыс ойынының результаты 30 күні шығады. Мінекей, 100 рубль SEO бонустан келді. Осы SEO бонусқа кіріңіздер, тіркеліңіздер, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар, таратып жіберіңіздер. Уақыттарыңызды босқа өткізбей, соткаларыңызды дұрыс пайдаланып, телефон арқылы ақша таба беріңіздер. Баршаңызға сәлем, достар! Мен сіздерге бүгін Телеграм арқылы күніне 5 минут уақыт бөліп, қалайша 500 теңге мен 1500 теңгенің арасында ақша ұтуға болатын жайлы айтатын боламын. Мен қазір сізге Телеграмдағы SEO бонус бот деген, өзім 2 айдан бері тестілеп, оның нақты ақша төлейтінін, жұмыс істейтінін өзім нақты түрде тексердім. Оны қазір өзім мына соткамнан көрсетіп жіберейін. Мінекей, Телеграмдағы мына бот, SEO бонус. Мен бұдан уже, былайша айтқанда, осы айда, наурыз айында мен өзім 200 рубль ұттым 100 рубльден. Февральда, яғни ақпанда, 75 75-тен вообще 150 рубль ұттым. Сонда вообще бұдан мен 1500 теңгедей ақша шығардым. Бұл бот, қазір мен сіздерге бұны, бұл ботқа қалай тіркелу керегін, қалай жасау керегін, барлығын көрсетіп кететін боламын. Қазір ол үшін мына Телеграмға әлі тіркелмеген сотканы аламыз, Телеграмға әлі тіркелмеген сотканы. Сосын бұны кірген кезде қалай участвовать ету керек жарыстарға. Мінекей, мына мен өзімнің «Білу керек» атты каналым. Мінекей, мен қазір жаңағы Телеграмдағы ботқа қалай кіру керек екенін көрсететін боламын. Осы «Білу керек» атты бірінші каналға тіркеліп, міндетті түрде қоңыраушаны басып қойыңыздар, на все деп. Сосын, мінекей, осы видеоға кіресіздер. Бұл осы SEO бонус жайлы толық айтылған 12 минут, Айына екі рет. бір ай бұрын түсірген видеом, яғни февральда түсірген видеом. Видеоға лайк басуды ұмытып кетпеңіздер, міндетті түрде лайк басып кетсеңіздер болады. Сосын, мінекей, ботқа кіру үшін мына «старт» дегенді басасың деп мен жазып қойдым. Осы click.ru-ды басасыздар ботқа кіру үшін. Так, мінекей, мына, мінекей, сіздерге, в общем, осы страница ашылады. Осы страница ашылған кезде мына SEO бонус жайлы видеоны қарап алсаңыздар да болады немесе бірден мына «открыть Телеграмды» басып жіберсеңіздер де болады. Мен жаңа бүйтіп сотканың бетін басып жатқан кезде ол басылып кетті. Так, «запрещено участие с нескольких аккаунтов в Телеграм» дейді, яғни бір соткіден екі, үш Телеграм аккаунтпен кірсеңіз, сіздің аккаунтыңыз сразу блокқа кетеді, сіз ешқандай ақшаны ұтпайсыз. Бірден «старт» дегенді басасыздар, одан кейін «отправить мой номерді» басасыздар, сосын «поделиться контактом» деген шығады, соны да басасыздар. Мінекей, розыгрыши проводится каждый день, яғни бұл былайша айтқанда, ұтыс ойыны, яғни сіз күніне тек 5-10 минут уақыт бөліп, 500 теңге мен 1000 теңгенің арасында ақша ұтып алу ұтысына қатысасыздар. Яғни мен қазір мына жерге «участвовать в розыгрышені» басасыздар, номерлеріңізді жіберген. Сосын мына ережелерді дұрыстап оқып шығу керек, барлығын дұрыстап оқып. Мысалы, жазылып тұр не: использование эмуляторов, VPN қосу, сосын не, тағы заданиялар орындау. Сосын, так, сосын барлығын «принять» дегенді басасыздар. Осының барлығын дұрыстап оқып аласыздар. Мінекей, мына жерде «принять» дегенді басасыздар. Сосын бұны компьютермен де орындауға болады. Мінекей, жазылып тұр: «На скриншотах должен быть отражен полный экран устройства, панель задач». Яғни мына соткамен де скриншот түсірген кезде, мысалы, қазір мен өз соткамен скриншот жасап көрсетемін. Мынау, мінекей, дәл осылай полный скриншот жасау керек, яғни андай скриншоттан кейбір жерлерін қиып алып тастау деген ондайлар болмайды. Так, мына «участвовать в розыгрышені» басамын, яғни 30 секундтың ішінде маған задание жібереді. Қазір, если задание келсе, мен орындаймын. В основном заданиялар 30 секунд пен 30 минуттың арасында міндетті түрде сізге бір задание келеді. Ал ол заданияны 20 минуттың ішінде орындамасаңыз, сізді ақша ұту, мысалға, мына призы дейтін болады, призы и шанс. Мысалы, сіздің шанс нөл. Сізде бір шанс болса да, сіз ұтыс ойынына қатыса аласыз, ұта аласыз. Так, сосын тағы бір нәрсені көрсетіп кетейін. Мына жерде мен өзімнің SEO бонус MD деген группам бар. Осы тапсырмаларды қалай орындау керектігі жайлы барлығын өзім скриншот видеоға, яғни скрин видеоға түсіріп көрсеткенім. Мінекей, осы осыған кіріп тіркеліп алсаңыздар болады. Сұрақтарыңыз болса, осыған қалай істеу керек екенін, мысалға, мынаны жазып, мынаны қалай істейді деп жазып, тағы кез келген сұрақтарыңызды жаза берсеңіздер болады. Так, мына жерде мен барлық өзім орындаған тапсырмаларды осылай бірінші бөлім, екінші бөлім түсіріп жібердім. Мінекей, мысалға, мынандай тапсырма, мынандай кезде не істеу керек. Осы группаға тіркеліп алсаңыздар, біраз осы видеолардың барлығын қарап шығыңыздар. VPN мен тапсырманы қалай орындау керек, деловые линии, яғни бұл ботта барлығына почти бір тапсырмалар орында бір тапсырмалар шығады. Сосын Яндекс руды қалай ауыстыру керек, тағы басқа нәрселердің барлығы осы да, осы каналда бар. Мінекей, осы видеолардың барлығын ашып қарасаңыздар, біраз сұрақтарыңызға жауап табасыздар. Осы ботта күнделікті 5 минутыңызды арнап қатысып тұрыңыздар, ақшаларыңызды ұтыңыздар, яғни уақыттарыңызды босқа жібермеңіздер. Күніне 5-10 минут барлығыңызда бар деп ойлаймын, сондықтан оны бос өткізбей, осы ботқа тіркеліп, ақша ұтып алыңыздар. Барлығыңызға сәттілік! Достарыңызға таратып жіберіңіздер. Уақыттарыңызды босқа өткізбей, соткаларыңызды дұрыс пайдаланып, телефон арқылы ақша таба беріңіздер. Бонусқа кіріңіздер, тіркеліңіздер, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Мерей Дүйсен. Білу керек арнасына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызға таратып жіберіңіздер. Уақыттарыңызды босқа өткізбей, соткаларыңызды дұрыс пайдаланып, телефон арқылы ақша таба беріңіздер. Назар салып қарағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар! Told you not to worry, but maybe